объектілерін қорғау, ауыл халқының бәнділігі һәм тұрмыс дәрежесін арттыру бағдарында жұмыстар алып барады. Өзбекстан Республикасы президенті тарапынан осы жылдың 1 апрель күні қитақ жер хаққында низам қабыл етілді. Бұл хүжет Өзбекстан Республикасы Низамшылық палатасы тарапынан өткен жылы 26 март күні қабыл етіліп, осы жылы 12 март күні Сенат тарапынан мақұлланған. Бұл низам Өзбекстанда 1 мәрте қабыл етіліп, ол 19 статьядан ибарат. Қитақ жер қожалығы өз қитақ жер ұшасқасында ауыл қожалығы өнімлерін еркін сату үшін, һәм өз шаңырағының талабын қанағатландыру үшін, һәм өнім жетістіру менен байланысты міндет түрі болып есептелінеді. Қитақ жер қожалығын жүргізу үшін ажыратылған өзінің қитақ жер ұшасқасында жетістірілген ауыл қожалығы өнімлері өзінің мүлкі есептелінеді деп көрсетілген. Өзінің қитақ жер ұшасқасы, қитақ жер қожалығын жүргізу үшін ауыл қожалығы өнім жетістіру, ямаса жеке тәртіпте үй жай құру, һәм үй жайды абалыластыру мақсатында ажыратылған жер ұшасқасы есептелінеді. Қитақ жер ұшасқаларын жүргізу үшін низамда белгіленген тәртіпте әмелге асырылады. Қитақ жер қожалығы өзінің жер ұшасқасында жетістірілген ауыл қожалығы өнімлерін еркін сатуға ие. Қитақ жер қожалығы іспермелік жөнелісі есепланбайды. Қитақ жер қожалығы мемлекеттік тізімнен өткеру талап етілмейді. Қитақ жер қожалығының майданы 4 сотиктен кем болмаған, өзінің қитақ жер ұшасқасында бәнд болған, яғни осы ұшасқада ірішақлы қарамал, ямаса 50 бастан кем болмаған тауық сақлап атырған қитақ жер иесі, ямаса оның шаңырақ ағзылары социалдық салық төлеуі мүмкін. Өзбекстан фермер дихан қожалықтары һәм қитақ жер иелері кеңесінің қитақ жер қожалықтарын жүргізуді шөлгемлестіру һәм бұларды ырауландыру тарауындағы вазифалары төмендегіше: қитақ жер ұшасқаларының иелерінің құқықтары һәм заңды мәртебелерін қорғайды, сондай ақ мемлекет һәм қожалық басқару органдары, жергілікті мемлекеттік хакімият органдары, таярлау тәминат һәм қызмет көрсету шөлкемдер менен өзара қарым қатынастарын қорғайды. Бұқараларының өзін өзі басқару органдары менен біргелікті қитақ жер қожалықтарын ырауландыруды қошеметтеу бойынша ұсыныс кіртеді. Социалдық салықты төлеу тәртібі Өзбекстан Республикасы салық кодексінде белгіленіп қойылған. Қитақ жер қожалығының есабатын жүрту, қитақ жер қожалығының есабы жеке қитақ жер ұшасқаларынан қитақ жер қожалығын жүрту үшін пайдаланатын жеке бұқаралар тарапынан ықтияри рәуіште ұсынылатын мағлұматлар тикарында бұқараларының өзін-өзі басқару органдары тарапынан қитақ жер қожалығының есапқа алу реестрін жүртіп баратулығы белгіленіп қойылған. Хабарыңыз бар, мемлекетімізде 1998 жылы 30 март күні дихан қожалығы хақындағы низамы қабыл етілген еді. Өзбекстан Республикасы президентінің 2021 жыл 1 апрель күні дихан қожалығы хақындағы жаңа низамы қабыл етіліп, бұрынғы низамға өзгешеліктер кіргізілді. Жаңадан қабыл етілген низам 6 бап 33 статьядан ибарат. Бұл низам Өзбекстан Республикасы Низамшылық палатасы тарапынан 2021 жылы 13 январ күні қабыл етілген болып, осы жылы 12 март күні Сенат тарапымен мақұлланған. Жаңадан қабыл етілген низамға тикарынан салық төлеу тәртібі, қаржы қызметінен пайдалану, ауыл қожалығы өнімдерін жетістіру һәм басқа да өзгерістер кіргізілді. Дихан қожалығындағы хақындағы низамның өзгешеліктері 8 статьясында бұрынғы 1998 жылы 30 апрельде шыққан низамда дихан қожалығына жер беру тәртібі шаңырақлық һәм ауылдық жерлерде кемінде 3 жыл дауамында жасап тұрған бұқаралар, сондай ақ район фермер дихан қожалықтары һәм қитақ жер иелері кеңесінің һәм де Өзбекстан жастар ауқамы һәм қалалық кеңесінің біргелікте берілген ұсынысына ие болған жас бұқараларға дихан қожалығын жүрту үшін мирас етіп қалдырылатын өмірлікке иелік қылуға жер ұшасқасы суғарылатын жерлерде 35 сотиктан қашекем, суғарылмайтын жерлерде ярым гектар қашекем, шөл һәм сахра суғарылмайтын жайлауларда 1 гектарға шекен беріледі деп көрсетілген еді. Таза низам бойынша дихан қожалығына 6 сотиктен 1 гектарға шекен беріледі деп көрсетілген. Фермер қожалықтары һәм басқа ауыл қожалық қарқаналары тарапынан дихан қожалықтарын жүрту үшін ауыл қожалығына мөлшерленген жерлердің егістен босаған бөлігінен аралық ауыл қожалық егілерін егу мақсатында
ал сотиктен 10 гектарға шеген, 1 жылға шеген міндетті екілемші жыра шартнама тигарында берілетін болды. Дихан қожалығына берілген жер ұшасқасында ауыл қожалығы егілерін егу менен бірге сол жерде шартлы 10 басқа шеген шаруа малларын бағып өсіруге имканият жаратылды. Заңның 13 статьясында жер ұшасқаларынан пайдалану үшін төленетін салықларға да өзгеріс кіргізілді. Дихан қожалығы мирас етіп қалдырылатын өмірлік иелік ету құқығы тиқарында берілген ұшасқадан пайдалану үшін нақ жер салығы тиқарында өндіріледі деп көрсетілген. Таза нызам бойынша дихан қожалығы тарапынан ауыл қожалығы егілерін егу қане келесуі бойынша әмелге асырылмаған тағдырда жер салығы 300 мұқдарда өндіріледі деп белгіленген. Нызамның 14-ші статьясында дихан қожалығы қаржы қызметлерінің пайдалануы бойынша бұрынғы нызам бойынша дихан қожалығы қаржы қызметлерінің пайдалануы үшін Өзбекстан фермер дихан қожалықтар һәм қитақ жер иелерін қолдап қуатлы фонды есабынан 3 жылға имтиязлы кредит алу арқалы қаржы қызметінің пайдаланатын еді. Осы кредит есабынан өзіне керекті болған аспап үскіне лер алу имканияты ие болады. Таза нызам бойынша дихан қожалығы ауыл қожалығы егілерін жетістіру, ауыл қожалығы өнімлерін істеп шығару, қайта істеу һәм реализация ету үшін зәрір болған аспап үскіне техникалар алу құқығына ие болады. Дихан қожалығы қысқа һәм ұзақ мүддетті кредитлер алу имканиятына ие деп көрсетілген. Кредит алу үшін өзінің жер учаскасында алдағы уақытлар жетістіретін өнімін кіруге қоюға хақылы деп көрсетілген. 26-шы статьясында бұрынғы нызамда дихан қожалығының өзінің жөнелісінің нәтижелілігін есапқа алып барады деп белгіленген еді. Ал таза нызам бойынша дихан қожалығында жыл дауамында жер учаскасында жетістірілген ауыл қожалығы өнімлерінің мұқдарын сондай ақ ісханалардың есап кітабын жүріту дихан қожалығы жайласқан жердегі пұқаралардың өзін өзі басқару органы есабат дәуірінде келесі жылдың 15 мартына шейін ұсыныс етеді деп көрсетілген. Соңғы жылдарда республикамызда фермер һәм дихан қожалықтары қитақ жер иелеріне ажыратылған жер майдандарынан нәтижелі пайдалану, олардың құқықтары һәм нызамлы мәселелерін қорғау, ауыл халқының бәндлігі һәм тұрмыс дәрежесін арттыру бойынша айтарлықтай жұмыстар істеніп жатыр. Қарақалпақстан фермер дихан қожалықтары һәм қитақ жер иелері кеңесінің мақсаты фермер һәм дихан қожалықтарының нәтижелі жұмыс алып баруын шөлкемдестіру, ауыл қожалығы өнімдерін жетістіруде құқықи этикалар, сонымен бірге мүмкіншіліктер жаратып беруден ғарат. Шоманай районында соңғы жылдары ауыл қожалығы шаруашылық тарауларында үй қапталы қитақ жерлерінен һәм теплица шараятында өнім алуда ұнамлы өзгерістер жүз беріп атырғалығын орларда істеніп атырған жұмыслардың мысалынан көруге болады. Шоманай районындағы бірлешік ауыл бұқаралар жиынындағы Парахат Айтмұратов басқарған Айтбай Әмет фермер қожалығы 2016 жылы түзілді. Фермер қожалығы ағзалары бүгінгі күні өткен жылы егілген гүзілік бидайларға агротехникалық қателерге сай тәрбие беріп атыр. Соныменен бірге шігіт ісіне пұқта таярлықлар да көрмекте. Былтыр бидайды 9 августтен бастап егіп басладық. Тегісін әлі алдық. Осы күнге дейін 2 мәрте азот селитрамен азықландырдық. 2 мәрте суспензия беріп жатырмыз. Қазір 3 мәртесін басладық. Одан қалайсы режимімізді биыл орлаймыз деген үміттеміз. Бидайымыз жақсы. Көріп тұрғаныңыздай. Қазір бір жақларын суғарып жатырмыз, азымыз жетіскен жақларымызды. Барсудан айтуы нәтижелі үнемді пайдаланып жатырмыз. Бидай енді тез раважданады жапырақтан азықтандыру. Гумигрант гектарына 5 килограмм карбамид қосамыз. Тез раваждануына жақсы болады бидайдың. Суспензияны 7-8 мәрте берсең жақсы болады. Әр апта сайын бере берсең тез рауажанады бидай. Одан қалайсы енді суымыз сәл кеш келді, суғарып болып шамалап қалдық. Одан қалайсы бақтанам уақытында егуге әрекет қыламыз. Тапқа келген жерлерін айтып тезірек шегітті егіп
басаймыз онан. Шоманай районындағы бірлешік ауыл қоралары жиыны аймағындағы Қият Ахун Қараған шаруашылық фермер қожалығын тәжірибелі фермер Ниетбай Құдайберген басқарады. Ниетбай тикарынан шаруашылықты рауажандыру, өнім іслеп шығаруды көбейту, шаруа маллары нәсілшілігін жақсылау бағдарында сауаплы іске қол ұрмақта. Фермер қожалығы 2019 жылы өз жұмысын бастаған. Өткен жылы күзде Голландиядан 32 бас сауын сиыр алып келіп, олардан 30-ға жақын сиырдан төл алуға ерісті. Фермер бұл арқалы халқымызды шаруашылық өнімлеріменен үзіліксіз тәмейлеу, базарларымызда шаруашылық өнімлерінің бағасының тұрақлы болуына үлес қосуды мақсат еткен. Бұл маллар бүгінгі күні күтімлі бағылып атыр. Сондай-ақ 50 мың дана қауынның, қарбыздың нәлілері өндіріліп ашық майданға егуді тез күнде бастамақшы. Жетістірілген өнімдерді Қазақстан мемлекетіне экспорт етуді жобаластырған. 2019 жылы шаруа ферма аштық районнан. Қарабайлы Апыз аймағынан 23 гектар егістік жері алып, сөйтіп 2020 жылы сентябрь айында Голландия мемлекетінен 32 бас мал әкелді. Шоманай Халық банкінен имтиязлы кредит алдық 700 миллион. Әзірде сол малдарды бағып жатырмыз. Уже әзір 30 бас баспақ алдық. Сүт беруі жақсы. Құдай қаласа қалғандарынан қайтадан қашырып, қолдан бас саны көбейту. Ауылдың маллары негізінде майдаланып кетіп еді. Уже тұяқ сандары майда болып, сүтлері баспағын зордан тойдырып, халатқа келіп еді. Қазір бұл малдың абзалықтары бірінші туында 20 литр сүт беріп тұрды, орта есеппен. Енді жақсылап жем берсе, екінші, үшінші туында 30-40 литр сүт беру мүмкіндігі бар бұл малдың. Енді ауылдың малының өзгешіліктері бұлар баспақлар жақсы өседі, көш сүт жөнелісінде құласы ауылдың малынан парқы көп. Енді таза Галштейн породалары бар Голландияның. Кредитті 7 жылға беріп қойыпты, дұрыс негізі. 2 жыл имтиязды дәуірімен де 2 жылға дейін алған фермер, егер малды дұрыс бақса, ол кредиттен құтылу мүмкіндігі бар. Қосымша дәрімет есабы, әзі бұл жүрді бірлешік деген апыжы аймақ хабарыңыз бар, қызыл зонаға кірілген. Бұл жүрді әз тәдбіркерлерді қолдап қуаттап тұрды. Адамдарды жұмыспен тәмейлеу мақсаты. Әзірде уже 8 адам, ертең және 2 адам келеді, 10 адам жұмыспен тәмейледі. Сол мақсатта бұл теплицаны құрып, әз бұл жүрді 50 мың түп қауын қарбыз бар, атызға шығарып, құдай қаласа сүрәтін экспорт қылу. Әз Ақтаумен сөйлесіп қойыпсы, валютный шотылар ашық тұрыпты, құдай қаласа бір Ақтауға экспорт қыламыз бұлар. Атызға шығарғанда мағынайлы 30-40 адам жалланба адамдарды жұмысқа аламыз. Себебі ол бір аптаның ішінде отырғызып болуымыз керек. Қазір карантин уақытында көп адамдар үйінде жатыпты, жұмысшылар жұмыс сұрап келіп тұр, солар жұмыспен тәмейлеу мақсаты. Шоманай районында 8110 шаңырақ үй қапталы қитақ жер майданына ие. Район биылғы жылы 125 гектарға картошка, 414 гектар майданға бау-бақша, 135 гектар жерге палы сән басқа да ауыл қожалығы егілерін егіп, халқымызды аз ауқат өнімлеріменен тәмейлеуді мақсат еткен. Қазір бұл жұмыслар районның барлық орларында басланып атыр. Әзірге бәхір басылаудан қитақ жер иелері егіс жұмыстарын басыла жіберді, көгалландыру, абадаластыру, нәл егу жұмыстарын басыла жіберді. Әзірге уақытта Өзбекстан фермер диқан қожалықтары әм қитақ жер иелері кеңесі жанындағы қолдау қуаттау жамғармасыдан жеңілдетілген кредиттер арқалы кіші конструкциялар, дала тұқалары, сыққаналар құрып жатырды. Жастарға 15 гектар жер ажыратылып, районымыздың әкімдігі тарапынан қаржымен тәмейленіп, Фарғана вилаятының Хова районындағы жер учаскелері рауажандыру ілімі марказынан бақ нәлілерін алып егіп жатырды. Райондағы Наурыз Мәкәм қоралары жиынында үй қапталы қитақ жерлерінен өнімді пайдаланып, жақсы дарамат алып отырған шаңырақтар саны баршылық. Олардың бірі Халмұрат Сейдуллаев шаңырағы. Халмұрат аға әр жылы үй қапталы қитақ жерінен жақсы өнім жетістіріп келеді. 2020 жылы ісілген жемісті минеттері бағаланып, Өзбекстан фермер диқан қожалықтары һәм қитақ жер иелері кеңесінің қарары менен намуналы тамарқашы көкірек нышаны менен сыйлықланды. Тамарқа жер бір 30 сөтіктей бар. 30 сөтікі 60-сіп жүзіме қойып бар. Жүзімім екі сортта қара ғам келім бармақ. Ерік бар 30 сөтіп. Бұларым сарды бой,
шахасында тұрып піседі, өзің жұлып аласаң, һәм шаңғалағы жарылған түрінде тұрады. Бұның өзі, соның менен шешініп өгеміз, пияз егеміз, бақылажан бұрыш, енді уақыт келді. Міне солардың бәрі болады. Қаладан үйге керекті затты сатып алмаймыз. Ауызғаны сатамыз. Қаладан бір ексом арзанлау. Райондағы Наурыз бұқаралар жиынындағы Қалмағанбет Шымықұлов та үйінің дөңгерегіне мүйе нәлілерін, ақтерек, қаратал, чеснок егіп, абадан ластырып қойыпты. Қалмағанбет ағаның үйінің қасынан өткен адам бұл істеген минеттен кеулі толады. Район орайында үй қапталы қитақ жерлері онша үлкен болмайды. Соған қарамастан өзі жасап атырған үйінің атырапын гүлендіріп қойған заманласымыздың ісіне кімнің болса да кеулі толады, зауқланады. Халқымызда қоңсы қоңсыдан тәлім алады деген даналық қап бар. Соңғы жылары қоңсылары да бұл жұмыслардан үлгі алып атыр. Құрметлі демалысқа шығып, өзің жасап атырған үй атырапыңда оның гүлдеп жасынауына қызмет етудің де өз рәхәті бар. Себебі бұл топырақтан перзентлер, ақылықлар, ырысқын несебесі өніп шығады. Район орайындағы ғарейсізлік көшесі екінші жайдың тұрғыны Кенесбай аға Режеповта өткен жылы Өзбекстан фермер дихан қожалықлары һәм қитақ жер иелері кеңесінің қарарыменен намуналы тамарқашы көкірек нышанменен сыйлықланды. Кенесбай аға 80 жасқа шығуына қарамастан үй қапталы қитақ жерлеріне айрықша ітібарменен қарайды. Мүйенің бірнеше түрлері жүзім һәм басқа да өнімлер жасы үлкеніміздің басшылығында өндіріледі. Минет түбі рәхәт дегеніндей Кенесбай аға қитақ жерінен ақлықларына витаминлі өнімлер жегізуге үлкен ітібар қаратады. Себебі оның тек арғы кәсібі медик. Соның менен бірге үйдің қасында минет еткен адамның да денсаулығы жақсы болатынын біледі. Бұл жерде жүзімнен бастап, жүзім, алма, анар бар, әнжір бар, басқа бейі бар бізде, бейі дейміз. Чие бар, чие. Басқа түрлі дүниелерімізден бар, егіп қойған. Солының хәммесі біздің сол минетіміздің арқасында болып тұрған нәрсе. Ерте тұрып істейміз, хәммеміз балаларымызбен бірге. И соның тазалығына, суына, хәмме нәрсесіне қарап, өндіру үшін минет істеп, соның арқасынан біздер сондай дәрежеге келіп отырмыз. Мен өзі негізінде жасылайымнан минет қылып үйренгенмін. Жас уақытымнан бастап минет қылып үйренгенмін. Сол енді қазіргі уақытта сол минетлерімнің арқасынан қазір жақсы бақыт көріп отырмын. Менің біздің жасым 80-де, 80-де болсам мен еш қарап жатқым келмейді. Мен сол минет ету үшін һәмме нелерді, егілерді егіп қойыппын. Өзім азанда ерте тұрып істеймін, кешкі уақытлары істеймін. Соның арқасында менің еш жерім қазір ауырып, не қылып отырған жерім жоқ. Соның арқасында мен қазір 80 жасқа шықтым. Бірақ қарап отырғым келмейді. Міне біз бүгінгі көрсетуімізде Шоманай районында фермер қожалықларының һәм қитақ жер иелерінің алып барып отырған жұмыслары хақында сөз еттік. Халқымыздың денсаулығын бекемдеу бірінші нәубетте һәр күні жейтұғын һәм ішетұғын азық-ауқатлық өнімдерінің сапасына тікелей байланысты. Солай екен, дастурханларымыздың адам саламатлығы үшін зәрур болған азық-ауқатлар менен жемістер менен толы болуы тікелей ауыл қожалығы тарауының жетіскерліктеріне байланысты. Әзелден жердің, малдың тілін білген дихан һәм шаруа халқымыз һәр жылы ол фермер қожалығының жері болсын, үй алды қитақ жері болсын, бәрінен де өнімді пайдаланып, өзін өзі тойдырып қана қоймай, қала халқына да жетерліктей өнімдер жетістіріп, пайдалылық көрсетіп келмекте. Дариямыздың сағасына берекет беріп, дихаларымыздың атызларға шашып атырған тұқымлары 1000 болып, күзде ауыл қожалығынан алынатын өнімдеріміз мол бола берсін деген жақсы тілекпенен бүгінгі көрсетуімізді жумақлаймыз. Сау, саламат болыңыз.